Ассалаумағалейкум әлеумет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ата заңымыз бен дәстүр салтымызға теріс келмейтін қоғам белсенділерін қолдау керек деген сөзін негізге ала отырып, біз ұлт жанашырлары, қоғам белсенділері Ақордадағы, ел басындағы және атқарушы органдарындағы азаматтарға өз үндеуімізді жолдаймыз. Атап айтсақ, мемлекеттік тіліміз бен салт дәстүрлерімізді, ұлттық киімдеріміз бен ұлттық аспаптарымызды, мемлекеттік рәміздерімізді, яғни көк туымыз бен елтаңбамызды күлкіге айландырып, күстен алап, заңды белшесінен басып, бетімен кеткен кейбір топтарды тыюды, сонымен қатар қазақ ұлтының тұтастығы мен территориялық тұтастығына қауіп төндіретін арандатушыларды тыюды, және де сахналардағы елге кеңінен тарайтын сериалдардағы сөздерге цензура қоюды талап етеміз. Және ата заңымыздың 22-ші бабында көрсетілгендей, Қазақстан Республикасы азаматтарының ар-ожданы мен дін еркіндігін теріс пиғылда пайдаланып жүрген, қоғамдық резонанс тудырып, қазақ ұлтына қарсы әрекет жасап жүрген белгілі бір топтардың, ЛГБТ немесе біржыныстылардың теріс пиғылда әрекетін заңмен тоқтатуды талап етеміз. Бұл біздің тамырымызға тамызылған у, бойымызға денде жайылып кетпей тұрып, күштік құрылымдар өз құзыреттерімізді пайдалана отырып, ұлт жанашырларының намысты жігіттерді бейбіт митингке мәжбүрлемей, шұғыл арада шара қолдануларыңызды талап етеміз. Және де бұл бастаманы Алтай мен Атыраудың ортасындағы қаны қазақ, жаны қазақ барша жігіттерге жолдаймыз. Қолдаймыз. Ер болсаң, етегің ұзармасын, ел болсаң, бетің қызармасын деген қазақ. Ал ұяттан бетіміз қызармау үшін, берекеміз тоналмау үшін, қазақтың әр өңірінен кемінде 5000 жігіт ұйықтап жата бермей тірілейік.